Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым — халқым менің. Соған берем мойнымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтынның нарқы менің. Ал екінші бақытым — тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дер ем. 30 күнде жалғанда жан барсын ба, ойланбай кел дағы Отанменен. Түтін түтет, өс, өрбі, көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жаныңда ұста, жақсылық күтпегесін, от емес, оқ сұраса менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Менің мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымда.